Я таң шуақты болсын, құрметті көрермен. Жалпы осы жаздың ең кереметі ол бақшадағы көкөністер мен жеміс-жидектер, және соны алып, жаңағы осы өзіміздің алдымызда тұрғандай банканы әсерлеп тұрып жапсақ, ең кереметі сол емес пе, айтыңызшы, иә? Жалпы қыстың қамын жаз ойлаған пысық көрерменге банка жабудың бір қыр-сырын студиямызда алғашқы қонағымыз, мейманымыз, аспаз Самал Әшімқызы қазір көрсетпек. Самал ханым, қош келдіңіз эфирімізге. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Қайырлы таң болсын. Қайырлы таң. Енді мен көріп тұрмын, қазір сіз банканы жауып та келген екенсіз, мына жақта турап та келген екенсіз. Біз қандай бүгін банка жабамыз? Жалпы әр үй, ас үй ханшайымдарының банка жабудағы тәсілдері әр түрлі екен. Өзінің бір фишкалары болады, өзінің бір лайфхактары болады. Сонымен сіз бөлсеңіз, мүмкін біз білмейтін, мен білмейтін тұстары бар шығар. Әрине. Ал, Самал ханым, айтайық. Қайырлы таң. Бүгін мен сіздерге овощной ассорти, көкөністердің ассорти, осындай қызанақтан пиязбен жабылған ерекше бір тәсілін көрсетемін. Және қиярды қышамен, горчицамен жабылған тәсілін көрсетемін. Және біз бәріміз жақсы көретін баклажанды рулетті қысқыға сақтауды, мариновать етіп сақтауды көрсетемін. Тамаша, тамаша, керемет. Өзімде бір нәрселерді үйреніп алайын деп тұрмын қазір, құрметті қыз-келіншектер. Ендеше бастайық, неден бастаймыз? Ең бірінші банкаларды әдетте адамдар бір-бірлеп істерілдеп алады. Мен сіздерге мынандай оңай әдісін көрсеткім келіп тұр. Бұл мантаваркаға салып, мысалға әр үйде бар мантаварка бар. Осылай 5-6 нені бірақ көрейінші. Суды қайнатып, банканы осылай қоясыз. Мәссаған, мұна тәсілді мен бірінші рет көріп тұр. Мұны қараңыздаршы, камераға жақсылап көрсетейікші. Мұны мантаваркаға астында су, үстінде мынау жаңағы мантаварканың бір несі дейді ғой жаңағыдай. Қалыбына банкаларды бұлай сірілдеп қояды екен. Әдетте бір-бір банкада сірілдейміз. Мен балалық шағымда үйде жаңағы әпкелерім, аналарымыз, әжелеріміз кішкентай бір алюминиевый кастрюльдің ішіне, болмаса чайник шәугімге, чайниктің ішіне бір-бір банкадан қоятын. Но керемет қой, төрт банканы, мантаваркаңыз үлкен болса, 5-6 банканы осылайынан аударып қойуға болады екен. Және тағы бір оңай тәсіл. Банканы жуамыз ғой. Иә, банканы жуамыз, әрине банканы жуып, кептіріп, бұға осылай тазылап стерилизовать етіп аламыз. Тамаша, оны сүртпейміз, тек жуамыз-жуамыз да тап-таза қылып болса жасап қоямыз. Супер, мына тәсілді мен де қолданғым келіп тұр. Керемет қой, бірден сіз 5-6 банканы стерилизациядан өткізесіз. Және тағы бір тәсілі бар, ол духовкада. Егер духовканың противіне тоже осылай нелерді қоясыз, сынып кетпейді. Ол үшін банканыңыз құрғақ болу керек. Банканыңыз құрғақ болу керек, соны 5-6-10 шақтысын қойып, стерилизовать етіп алуға болады. Сосын, енді? Ал енді кірсек, қазір мен сіздерге ең бірінші баклажанды қуырып аламыз ба? Ең бірінші, жай духовкада, негізінде духовкада, жай май жағып, духовкада 5 минут қыздырып аламыз. Қыздырып аламыз. Кесіп пе, әне болмаса кеспей? Баклажанды осылай қып кесесіздер. Жұқалап кесеміз. Жұқалап кесеміз, иә. Сосын май тұзын жағып, противенге жайып, мұны жерде енді бізде противен болмағаны кейін, мен дайындап алып келдім. Жайып, 5-7 минутқа қойып аламыз. Сонда осында баклажан қызып тұрған пешке, 180 градусқа. Сонда біздің баклажанымыз осындай міне әдемі болып шығады. Аса қатты көп ұстамаймыз. Содан кейін... Майға ұрылған түр емес қой? Жоқ, майға ұрылған емес. Содан біз... Сәбізді? Сәбізбен... Жұқалап тұрап. Жұқалап тұрап аламыз. Сәбізбен бұрышымызды... Тәтті бұрыштар. Тәтті бұрышты осылай жұқалап тұрап аламыз. Ораймыз. Шіркінай, шіркінай. Нағыз қазір баклажанның жазда арзан болады қыз-келіншектер. Қыста бұның бағасы қымбаттап кетеді. Сондықтан жаңаға Самал ханым айтқандай, оны жұқалап тұрап, пешке қыздырып, әбден 7-8 минут кейін сәбіздерді майдалап тұрап, жіңішкелеп, тәтті бұрыштарды тұрап,
тұзын сеуіп, сәл бұрышын сеуіп, яғни орап аламыз. Бұны қысқа сақтап қойуға болады. Солай ғой? Иә, әрине. Бұл бақлажанды өте жақсы, дәмді, қыстыгүні жегенге өте тамаша. Осылай дайындап аламыз. Осы жеткілікті шығар, иә, осы жеткілікті. Не, банкамыз біздің не дайын. Қазір мен сіздерге жалпы жай көрсетейін. Не, бәрін осылай орап аламыз. Әдемілеп. Жалпы процесін ғана көрсетейін, иә. Иә. Не, біздің банкамыз дайын. Не, мен біреуін алайын. Банканы аламыз. Банканың түбіне. Бұны кептірудің қажеті жоқ, осы күйінде. Иә, осы күйінде, астық күйінде саламыз. Бұрыштар, үш-төрт қара бұрыш саламыз. Лавр жапырағын саламыз. Көп емес па анау? Жоқ, көп емес. Үшеу-төртеу. Бір-екі үшеу, не, бір-екі сарымсақ саламыз. Әдемілікке астына сәлпәл сәрі саламыз. Судан баклажандарымызды былай тік қойып, бір-бірін тығыздап қоямыз. Яғни бос болып жаңында жатпау керек, е? Иә, бұса тігінен қойып, әдемілеп, қараңызда шыққандай әдемі болып шығады, міне, өзі көрсеткенде өте әдемі болады. Бұғаны мысалға бір литр суға 4 қасық қант, 1,5 қасық түз, если 90 градус, уксустарыңыз 90 градус болса, онда 50 миллилитр, если 6% болса, онда 70 миллилитр. Уксус қойып, құйып. Кейбір қыз-келіншектерге түсінікті болды мекен, мен тағы да бір өз түсінгенімді айтып өтейінші. Яғни бір литр суға, 4 қасық қант. Қант қосамыз. 1,5 қасық тұз. Тұз. Ас қасық дейін. Және уксус. Уксус. 9% болса 50 миллилитр. 9%. Мына жерде жазылып тұратын проценттер. Бізде мысалы 9%. Оны кішкентай қасық мөлшермен алған кезде қанша саламыз? Үлкен қасықпен бір қасық болады. Тамаша. Түсінікті. Түсінікті. 6% болса 70 миллилитр. Қайнатамыз, құямыз. Енді жерде жаңағы айтқан бір өте тағы да оңай бір тәсіл. Мысалға, обычно адамдар әдетте стерилизовать еткенде суға салып қайнатады. Мен сіздерге противенге духовканы 200 градусқа қосамыз. 200 градусқа жеткен кезде банкамызды 20-25 минут баклажанмен қоя қоямыз. Ештеңе қайнатпаймыз. Банканы жарылып кетеді деп қорықпаймыз. Сол крышканы қатты жаппаймыз. Мынаның крышкасын жай ғана бұрап духовка қоя тұрамыз. Мен көбіне мынандай бұранды алатын нені қақпақтарды мен қолданамын. Қазір олдың бәрі неде бар. Соны алып қоямыз. 20-25 минут 200 градуста тұрады. Аламызда банкамызды жақсылап тұрып жабамыз крышкасын. Су құясыз ғой? Қақпан. Иә, су құйып, су құйып дайындағаннан кейін бір-бірлеп мынандай кастрюльге бұрынғыдай қайнатудың керек емес. Мен сізге оңай әдісін айтып отырмын. Иә. Қызып тұрған духовкаға 200 градуста 20-25 минут ұстап аламыз. Соның өзі жеткілікті. Жеткілікті, стерилизовать етіледі. Ал егер оны қойылмаса не болуы мүмкін, айтыңызшы? Егер духовкаға пешке қоймасақ? Пешке қоймасақ, ол ұзаққа сақталмайды. Ұзаққа сақталмайды, көгеріп кетеді? Иә, көгеріп. Атылып кетеді. Тамаша, жақсы түсінікті. Кеттік, ары қарай. Ары қарай, біз мынандай әдемі көкөністен дайындаймыз. Ол үшін бізде мысалға менде мынау 2 литрлік астына 1-2 лавр жапырағын саламыз. Бұрыш. Бұрыш. Қара бұрыш. Бұл әдеттегі не? Бұл жердегі. Бұны енді барлық қыз-келіншектер біледі шығар деп ойлаймын. Мына жерде мен мысалы кесіп әкелдім. Мынандай әдемі қып осылай кесіп алуларыңызға болады. Енді бұл жерде көкөністерді не қандай көкөнісіңіз бар? Мысалға соның бәрін сала беруге болады. Мысалы менде мына жерде қызанақ, помидор, қияр, пиязға дейін саламын. Консервілеріңнен қияр өте дәмді болады. Қытырлап, әдемі болып жалады. Міне, қандай неңіз бар, көкенісіңіз бар, бәрін турап саласыздар. Дәл осылай міне. Сала беріңіз, аға. Дәл осылай турап-турап саламыз. Болгар бұрышымызды бәрін саламыз. Мына туралынған сәбіздерді сап қосаңыз болады, е? Сәмірі кетті бәрі домалап. Яғни, осындай өте әдемі бүгінгі мен өзім жалпы үйде, енді қазір шын мәнісінде, тамыздың кезінде біз барлығымыз жаппай банк жабуға кірсеміз.
шілденің аяқ жақтарында, жаңа-жаңа көкөністердің, жемістердің арзандайтын уақытында сіз сала беріңіз, жасай беріңіз, ия. Біз осы банк жабуға кірсеміз, сондағы бір өзімнің көрген лайфхагым, мантаварканың ішінде жаңада 6-7 банканы салып қойып, стерилизациядан өткізуге болатын бүгін мен байқадым. Және баклажанды ұзаққа осай сақтауға болады. Кейін мынандай неше түрлі көкөністерді, жемістерді салып қойып, бұған да ыстық суды құйып, 4 қасық 1 литр суға. Бұлдың маринадында 6 қасық қан, 1,5 қасық тұз, 1 литр суға. Сіз салсаңыз болады. Бұның 1,5 литр, мысалы, 6 қасық. Тәтті болмайды, қорқпаңыздар. Қант, тұзы, 1,5 қасық, е? Ашы болып кетпейді мекен? Жоқ, ашы болмайды. Өте жақсы, дәмді болады. Өйткені бұл жерде әртүрлі брокколи қосуға болады, цветной капуста қосуға болады. 40 қабат қосуға болады. Сосын суын құямыз? Суын құямыз. Иә, суын бөлік қайнатып аламыз. Үстіне құямыз. Жаңағы мен айтқан әдіспен духовкада бұларды 10-15 минут жеткілікті. Жақсы, сізді. Самал ханым, ендеше көп рахмет. Сіздің білгеніңізбен бөлісіп жатырсыз. Иә, қолыңыз зерт көрмесін. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Ісіңізге береке берсін. Ендеше тамаша әңге кезек берейік.